Отамыз ортақ мүддеміз бірі. Ата заң ұлтаралық татулықтың алтын діңгегі. Бүкіл халықтың игілігін көздейтін конституция қоғам мен биліктің тұрақтылығын қамтамасыз етіп қана қоймай, Қазақстанның әлем таныған мемлекетке айналуына оң ықпал етті. Бұл Шымкентте өткен өркендеу мен тұрақтылықтың кепілі ата заң атты облыстық форумға қатысқан белсенді жастардың пікірі. Салтанатты жиынға өңірдегі тату тәтті ғұмыр кешіп жатқан түрлі ұлттық этномәдени орталық өкілдері мен зиялы қауым қатысты. Рыхсибай Мамедов Шымкенттегі жоғарғы оқу орындарының бірінде қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен дәріс береді. Ол бұл саланы таңдап алуының да өзіндік себебі бар дейді. Өйткені әркімге туған жер ыстық. Мен үшін барша этностарды жатсынбай бауырына басып, әрбір ұлттың ділі мен тілін, ұлттық құндылықтарын сақтап қалуға мүмкіндік беріп отырған ата заңның орны бөлек. Тек соны ұтымды пайдаланып, ұлтаралық татулықты одан әрі нығайта түсуіміз керек дейді форумда сөз алған жас маман. Бұл атазаң біздің еліміздегі жастардың нағыз қолдаушысы, нағыз қорғаушысы деп түсінуіміз керек. Себебі қандайда бір кәсіптік ұйымдар ашып, қызмет атқарып, үлкен бір салада қызмет атқарсақ та, отбасы құрып, елімізде қалаған қызметтерді атқарып жатырмыз. Бұның барлығы мына еліміздегі атазаңның арқасында деп білемін. Қазақ халқы осыдан тура 19 жыл бұрын конституцияның қабылдауына дауыс беріп, өзінің тарихи таңдауын жасаған еді. Содан бергі аралықта атазаң еліміздің экономикалық өрлеуімен дамыған елдер қатарына қосылуымызға бастаған айшықты құжат болды. Бір сөзбен айтқанда, конституция ішкі және сыртқы саясаттың сара жолын қалыптастырды. Атазаң еліміздегі қоғамдық татулық пен саяси тұрақтылықтың кепілі дейді форум делегаттары. Қазақстанның мынау Еуропадағы қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымындағы төрағалығы, оның саммитін өткізуі, Ислам конференциясының төрағалық етуі, мына ШОС дейді, Шанхай ынтымақтастық ұйымындағы әрекеттері, осының бәрі де біздің конституциямыздың негізделген президентімізге мүмкіндік беретін және ол мүмкіндіктерді конституцияның нормаларына сүйеніп, біздің елбасымыздың ұтымды және жоғарғы деңгейде жүргізіп жатқандығының көрінісі деп білеміз. Қазақстан тұңғыш рет әлемде ядролық қарудан бас тартқан мемлекет. Бұл бастама Біріккен Ұлттар Ұйымында қолдау тауып, 29 тамыз ядролық қаруды жою күні болып белгіленді. Бұның бәрі әділдікті ту еткен ата заң аясында қол жеткен жетістік дейді облыстық ішкі саясат басқармасының ұйымдастыруымен өткен форумға қатысушылар. Қанат Жүнісбек, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент.